нан технология кірісіп кетпені бойынша 15-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы нанотехнологиялар заманауи жағдайы мен болашағы. Болашақта нанотехнология біздің күнделікті өміріміздегі барлық шақтарына әсер тигізуі мүмкін. Қазіргі таңда нанотехнология көптеген жетістіктерін электроника саласында көруде. Өлшемнің құрт төмендеуі, ұялы телефон, дербес компьютер функцияларының көбеюі, ақпарат тасымалдаушы жаңа шағын тасуларды көшу, бұның бәрі соңғы жылдардың жетістіктері. Бірақ нанотехнологияны қолданатын басқа да аумақтар бар. Соларға тоқталайық. Наноқаптамалар. Көлік әйнектерінің спортшы көзілдірігінің бұлануы бізді алаңдататын проблемалардың бірі. Бұл тіпті апаттарға да алып келуі мүмкін. Негізінде оларды болдырмау үшін әртүрлі спрейлер қолданылады. Бірақ олардың қызмет ету уақыты шектеулі. Қазіргі таңда полимерлік қабаттардан және кварцтың нанобөлшектерінен жасалған жабын табылды. Алдағы жылдарда ондай жабындар көліктердің әйнектеріне, жуынатын бөлмедегі айна беттеріне, цифрлы фотоаппараттар мен көзілдіріктерде қолданылатын болады. Мысалы, мына суретте көрсетілген машинаның терезесі, яғни оң жағында наноқаптама жасалынған, сол жағында наноқаптама жоқ. Мұнда біз көріп отқандай осы тамшылар қалып қояды. Оның негізде жатқан лотостың принципі, лотостың өсімдіктің. Егер де қаптама болмаған жайда да ол тамшылар жабысып тұрады. Егер де қаптама болған жағдайда ол мынандай тамшы домалақ болып ұшып кетеді осы әйнектің бетінен. Терезе әйнектеріне фотокаталикалық қаптамаларды қондыру күн сәулесінің әсерінен терезелер өздігінен тазартылу эффектісіне ие болады. Өздігінен тазартылу эффектісі 5-15 жыл бойы сақталады. Мысалы, мына терезе әйнектің бетіне нано қаптама қондырылады. Құрамында титанның диоксиді бар. Сонда ол көзге көрінбейді де, және де себебі оның қалыңдығы шамамен 100-200 нанометр болады. Және де свет осы бетіне түскен кезде, мысалы, мына осындай қаптамасы болған жағдайда фотокатализ реакциясы болады да, және де тазартылады. Яғни күннің сәулесінің әсерінен беттік өз-өзінен тазартылады. Мына жерде сол қаптаманың мысалдары келтірілген оң жағында. Әйнектің осы сумен әсерлесу қарапайым кәдімгі әйнек, және де осы қаптамасы бар әйнек мөлдір болып қала береді. Күмістің дезинфекциялық қасиеттері бұрыннан да белгілі болды. Израиль мен Ресей ғалымдары заманауи нанотехнологиялар көмегімен күмістің жаңа қолданыларын ашты. Осы Израильдегі Бар-Илан деген университеттің жанында нанотехнологиялар заманауи материалдар институтында Аарон Геданкин жетекшілігімен бір топ зерттеушілер. Олар қарапайым осы әдісті зерттеп осы ұсынған. Мұнда осы қағаздың бетіне күмістің бөлшектерін орнатып қаптаманы алған. Сол қаптаманың қалыңдығы осы егерде адамның шашын алатын болсақ 50 мың есе ол жіңішке. Мына суретте көрсетілген бұл әдіс, яғни мына ыдыстың ішінде су, судың ішінде күміс иондары бар. Ерітілген иондары болғанда нано бөлшектері ультрадыбыс әсерінен осы ыдыстың ішіне ерітіндегі нано бөлшектер қағаздың бетіне орнатылады. Сол жаңағы бастап күйдегі, және де ол Б, С, және де бұл әртүрлі уақытымен бетіне күміс нанобөлшектер орнатылған. Оң жақтағы суретте мынау бастапқы күйдегі сол электронды микроскопта оны үлкейту шамамен 50 мың есе үлкейтілген көрсетілген. Және де көріп отқандай уақыты ұзарған сайын бөлшектердің өлшемдері артады, өседі. Яғни бөлшектер өседі. Нанотехнология және де отынды тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Және де осы жаңартылған қасиеттері бар отынды жасауға мүмкіндік береді. Оның негізгі бір бағыты нанотехнологияның бұл нанокатализаторлар. Принстон университетінің инженерлері осы отынға
бір қоспа ойлап шығарған. Оның құрамында нанокатализаторлар бар. Ол реактивті ұшақтарға осы гипер дыбыстық жылдамдықпен ұшуға мүмкіндік береді. Сол катализатордың құрамында графеннің нанобөлшектері, өлшемі 200-500 нанометр. Және де сонда сол графенді қосқан кезде отын тез жанады да, төмен температураларда және оның жану жылдамдығы өте жоғары болады. Соның нәтижесінде ұшақтар үлкен жылдамдықпен ұшуы мүмкін береді, яғни мұнда да осы отынды тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Тағы да бір айтатын нәрсе, осы тек қана жаңағы ұшақтарда емес, дизель қозғалтқыштарында да осындай графенді қоспаларды қосқан кезде отынға, мұнда да осы отынның жану пайызы, яғни несіне CO, яғни оксидтің азаюына келеді. Осы дизель қозғалтқышы шығаратын және де космоста ғарышта қолданылатын қозғалтқыштарда да осы катализаторды қолдануға болады. Катализатор және фильтрлер. Нанотехнология алтынды өзіне бейтаныс аймақтарда қолдануға мүмкіндік береді. Осы дәл солай алтын нанобөлшектер үлпілдек материал тасымалдаушы көліктерде жақсы катализатор болуы мүмкін. Алтын нанобөлшектер отындық батареяларында катализатор бола алады. Қазіргі алтын нанобөлшектерін иістенуге қарсы тұратын қасиеттерін зерттеуде. Тазартқыштардың кішкене жүйелерінде, мәселен, көліктерде жүйеде бактериялар бар болғандықтан пайда болатын жағымсыз иістерді болдырмауға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда осы мысалы сұйықтарды алтын нанобөлшектерін қосқан кезде сонда ол су тазартылады да, және де сол сұйықтарда керамикалық мембраналар, оның нанокеуектері болатын, және сол мембраналар бір жағынан ол бактериялар мен вирустарды алтын болғасын тазартады да, екінші жағынан егер де ол бәрібір өтіп кететін болса, ол жерде оның жаңа нанокеуектері болады да, ол әрі қарай жібермейді, яғни фильтр ретінде қолдануға болады. Тағы да айтатын бір нәрсе, алтын палладий қорытпасы, оның каталитикалық белсенділігі өте жоғары бейметалдық қорытпалардың арасында. Және де мұнда реттелген құрылымы бар. Алтынның нанобөлшектері ол центр, яғни орталығын құрайды да, а оның қоршап тұрған палладий атомдары. Сонда осындай реттелген қорытпаны қарапайым қазіргі қолданылатын химияның әдістерімен алуға болмайды, дәстүрлі әдістермен алуға болмайды. Делавер университетінің, Ешиву университеті және Брукхэвен университетінің бірігіп осындай күрделі биметалдық нанокатализатордың шығару әдісін ұсынды. Бастапқы реттелген құрылымын сақтау үшін алтын ядросының беттігіне палладий атомдарының үлестіруін сақтау мақсатымен ғалымдар алкиаминдік композит енгізді. Кейіннен алтын мен палладий атомдары бір бөлшектің құрамында ретсіз араласуы байқалады. Зерттеулердің ойынша осы гальваникалық әдіспен катализаторды алу ол нанохимияда да кең қолдану тиіс. Себебі осы нанокатализаторлар ол әртүрлі технологиялық салаларда энергетикадан бастап микроэлектроника және ғарыш өндірісте қолданылады. Және де осы нанокатализаторды тек қана жаңа отында емес, көліктердің отындарын отын ретіне отына қосып, оны осы өте күшті жарғыш заттарды шығаруға мүмкіндік береді. Медицинада нанотехнология бар. Аурулардың диагностикасы мен емделуі ақылды наноөлшемді құрал, наноробот көмегімен жасалынады. Суретте нанороботтың жұмыс принципі көрсетілген. Мұнда нанороботта әртүрлі осы бірінші ол манипулятордың ұстағышы, мынау манипулятор, екінші телескопиялық, яғни ол деген ұзын қылып шығаруға болады. Және де оның нано манипуляторы бар. Үшінші мынау, төртінші бұл ортасында орналасатын нано манипулятор. Және де бесіншісі ол сенсорлар.
сенсор, биомолекулярный сенсор, яғни қай аумақта орналасатын, яғни ортасын зерттейтін, акустикал сенсор, алтыншы ол деген жаңа, осы дыбыстарын бәрін қабылдап, қай бағытта келатқан, дипольдік радиоантеннасы болады, және де оның коннектор, тоғызыншы ол деген осы басқа бір немен қосылып, бір-біріне жалғанып тұратын, және де қозғалуға мүмкіндік беретін жгутиктер, яғни ол деген осы құралдар арқылы нанорбот қозғалады адамның ағзасының ішінде. Және де осы ұшында, осы жгутиктің ұшында бұл присоска дейміз, ол жабысып тұратын. Және де осы наноманипулятордың негізі болып табылатын, мына жерде қанша керек соншама осы наномолекуляторды қосуға болады. Жалпы осы медициналық нанороботтың негізгі мақсаты ол осы керек жерге, мысалы зақымдаған ауру немесе өлген клеткаларға жету, және де сол ол жету үшін ол сол жерге қозғалтқышы керек, және сол организм адамның ағзасында ол навигация, яғни ол қай жерде орналасып, қай жерде келе жатқан, қалай орналасып тұрған анық ақпарат береді. Және де ол объекті табу үшін зерттеу, ауру клеткасы ма, соны зерттеу үшін оған сенсорлар керек. Ол деген қоршаған ортаны зерттеп, және де осы басқа объектілерге қарағанда ауру клетканы басқа клеткалардан ажыратып анықтау үшін. Және де сол ауру клеткасына дәрін жеткізу үшін нанороботта осы жүгін салатын бір отсектер, бөлімдері болу керек. Және де транспорттық манипуляторлар осы жүкті алып, шығарып, немесе қайтан орнына салу. Және де нанороботтың жұмысшы манипуляторы болу керек. Және де оның басқа роботтармен байланысты үшін оның байланыс жүйесі болу керек. Жалпы осы ғалымдардың жоспарында нанороботтардың осы терапия дейміз ғой, емдеуі және де диагностиканы біріктіру сондай ой бар. Сонда ол нанорбот осындай әдіс, ол теранностика деп аталады. Яғни мұнда терапиясы де бар, емдеуі де, және диагностика, яғни ауруды анықтау. Сонда бір технология қолдана отырып, ол диагностика жасайды да, және де сол анықтаған ауруларды емдейді. Сонда наномедицинада осы тераностиканы жасайтын арнайы нанороботтар жасалынады. Азық түлік өнеркәсібінде және парфюмериядағы нанотехнологиялар. Нанотехнология арқылы өзгертілген косметика эффектілігімен қатар сәнге айнала бастады. Терге қажетті заттар бар, нанокапсулалардың өлшемі 50-ден 200 нанометрге дейін, олар эпидермис жасушаларын жақсы енеді. Дәл осылай бұлшық ет пен буындар ауырғанда жағатын майларды әсер етеді. Сонда осы нанокапсула арқылы қажетті заттар керек аймаққа жеткізіледі де, және де осы адамның ағзасына қосымша басқа бір әсер келтірмейді. Мысалы келесі суретте осы трансдермалық жүйе бар мында. Бұның құрамында жаңағы нано кешенді, сонда мынандай дөңгелек болып деген орналасады да, сонда осына дөңгелек құрылым организм енгізіледі де, сонда ол керек несіне қабатына жеткізіледі де, сосын ашылады. Сол ашылған кезде мынау жаңағы қажетті заттар сол керек аймаққа жеткізіледі. Және осы технология арқылы егер қолданатын болса, ол деген онда жаңағы қажетті осы емдеу дейміз бе, және де осы тиімділігін 9 есе арттыруға мүмкіндік береді, және де ол арзандатуға, 5 есе арзандатуға мүмкіндік береді. Осы косметикалық зат дұрыс пайдасын келтіру үшін ол активті компоненттері, ол осы мысалы адамның терісін алатын болсақ, осындай орналасатын қуыстар болады. Сонда
егер де бұл кәдімгі осы қазіргі таңда қолданылатын косметикалық заттар, олар өте алмайды, себебі олар үлкен. Ал мына жерде осы қуыстардан өту үшін мында арнайы осы арнайы нано капсулалар ұсақ, олар өтеді де, және де керек белгілі бір немен ретімен керек қабатқа, мына қабатта ма келесі әдеті оғанда төмен тереңдігі жоғары сонда жеткізіледі нано капсула арқылы. Спорт тауарларын әзірлеу кезінде пайдаланатын технологиялар. Бұл саладағы жетістіктер негізінде жаңа материалдарды пайдалануымен ерекшеленеді. Швейцарлық компаниясы Tour de France 2005 жылы веложарыстарға арнап көміртекті нанотүршелер негізінде материалдан 1 кг салмағы бар велосипед жасап шығарды. Яғни біз білетіндей осы неғұрлым велосипедтің салмағы аз, яғни жеңіл болса, сол несі қаттылығы, несі беріктігі сол күйінде қалатын болса, онда оның спортшының жылдамдығы да артады, және де оның жетістігі де жоғары болады. Жапондық Maruman Corporation компаниясы титанды клюшкадан қарағанда, салыстырып қарағанда, қазіргі қолданылатын титанды клюшкада 12% қатты және доптың ұшу қашықтығы 13 метрге көбірек клюшка жасап шығарады. Гольф ойнайтын клюшкалар. Жаңа Aspen Spirogel R5504 жылылық материалдан жасалған аяқ киім ұтырақтарын қанаттық ойлап шығарды. Мына төменгі суретте жылу изоляциялаушы қасиеті жақсы көрсетілген. Мұнда оттың температурасы астында, оттың температурасы 1000 градус. Ал мына жаңа айтып кеткен материал көрдіңіз жоғарыда қолмен ұстап тұр. Жіңішке материал 5 мм қалыңдығы. Сонда жылу изоляциялық қасиеті өте жоғары. Келесі суретте де осы қолданыс жаңа айтып кеткен клюшкалар, жаңа да басқа да тағы да қосымша спорт тауарлары. Киім және аяқ киім. Нанотехнология пайдаланып қауіпті зиянды жерлерде киетін ақылды киім шығаруға болады. Ерекше жылу реттегіш киім ыстықта дене салқындататын, ал салқында жылу беріп тұрады. Ағылшын мамандары жақын арада дүкен сөрелерінде шыбын, шіркей мен масаларды жақындатпайтын ментол нанобөлшектерін бөлім арқылы салқындатқыш әсері бар киімдер және абсорбенттер мен жұпар иістер, шұлықтар пайда болатынын айтты. Гонконг политехника университетінде өзі тазартатын маталарды дайындауға титан диоксиді нанобөлшектерін қаптамасын қолданады. 2004 жылы осы Ұлыбританиядағы Бат қаласындағы университетінің биомиметика орталығында осы киімді жасап шығарған, оның қасиеттері соншама, ол қоршаған ортаның температурасына байланысты ол өте сезгіш. Ол қабатында ол кішкентай бір қаптамалар бар. Оның қалыңдығы ені шамамен 5 микрометр. Және де ол ауа райына байланысты ол деген немесе ашылады, немесе жабылады. Яғни егер жылы болған жағдайда ол ашылады да, егер де салқын болса ол жәмендеп жабылады. Сонда бір мезгілде ол деген ашылып, жабылып, яғни ол деген оның сенсорлары әртүрлі ақпарат жинайды да, әртүрлі учаскелерде оның әртүрлі несін жұмысын атқарады. Лотос жапырақтарының зерттеулері нәтижесінде Клемсон университетінің ғалымдары мата бетіндегі өздігінен тазартылатын қаптаманы ойлап шығарған. Оның принципі табиғатта кездеседі. Лотос жапырақтарының бетінде беті осындай, яғни егер де осындай принципті қолданбасақ, біз әйнектің бетіндегі тамшы осы төменге домалап, ол деген жаңағы лас қалып қояды да, ал егер де біз осы лотос принципін қолдансақ осындай бетіндегі, сонда ол шар тәрізді формада тамшы домалап түседі де, және де ластың бәрін алып кетеді. Жасалған қаптаманың мата талшықтарына қондырып осы механизм қайталаған. Ол үшін мата бет арнай полимер полиглицидил метакрилатпен күміс нанобөлшектермен қапталған. Содан кейін оның тағы да неліктен осы күміс нанобөлшектер, себебі оның микробқа қарсы өте жақсы қасиеттері бар. Және де осы беттіке тағы да осы нанобөлшектердің тағы полимерлік гидрофобты қабаты қондырылған.
Сонда судың тамшылары олар осы мата бетінен домалап, жаңағы ластанудың бәрін жинап, осы тазартады өздігінен. Сонда мына жерде мысалдар келтіресіз. Спринт схемасы. Бұл қаптама өте тұрақты, және де тазартқан кезде механикалық әсер келтірген кезде ол деген осы бұзылмайды. Және де оның принципі арнайы осы салған кезде, арнайы зерттеулер жасаған кезде ол өздігінен тазартылды. Және де оны кәдімгі осы ешқандай химиялық қосылыстар қоспай, кәдімгі сумен тазартуға болады. Бірақ та бұл жасау жаңағы ойлап шығарған принципі өте күрделі. Сондықтан оны әзірше осы практикада қолдану таппаған, себебі өте қымбат болып табылады. Тағы да бір мысал ретінде осы кез келген бетікте жоғарылайтын осы геккон деп аталатын кішкентай кесіртке қарастырылуға болады. Осы рептилия табандарының жұмысы механизм түсінуге қажет. Мысалы, осы Манчестерде орналасқан нанотехнология орталығында зерттеулерінде осы гекконның аяғында, мысалы мына геккон көріп өтін тудың жарда жүгіріп жүрген, және оның бет несінде бірқатар кератиндік талшықтар бар. Оның өлшемдері шамамен 200 нанометр. Яғни бір аяғы, соның аяғын бір саусағын десек, бір саусағында орналасқан мына талшықтар. Және де осы әрқайсысы осы талшықты ол деген капиллярлық күштер несінен есебінен ол геккон ылғалы беттіктерімен жорғалауға мүмкіндік береді. Ал вандервальс күштері болғандықтан ол деген құрғақ беттіктерін жүре алады. Сондықтан оның әр осы талшықтың әр талшықтың өзінің беттікпен жабысу күші шамамен 10⁻⁷ дегенін ньютон. Және де мұнда талшықтар көп болғандықтан оның байланыс энергиясы күші дейміз, иә, ол өте жоғары. Және де осы 10 сантиметр өлшемді алатын болса беттікті, осы бір кератин геккон талшықтарына ол 100 килограмм салмақты ұстап тұрады. Осыған ұқсас нан талшықтарының массивті электрон сәуле литография көмегімен жасалынды. Пластик талшықтары қатқылдау болғандықтан олардың беттікке жабысу қасиеті нашарлау болды. Және де осы зерттеулерді жүргізіп ең тиімді вариантын ойлап шығарған, яғни осы талшықтарының өлшемі диаметрі шамамен 500 нанометр болу керек деп, және де осы арақашықтығы шамамен 1.6 микрометр және ұзындығы 2 микрометр болу керек деген осындай жасанды талшық жасалынды. Және де сонда соның өзінде 10 сантиметр беттікті ол тек қана 30 килограмм ғана көтере алады ұстап тұрып. Яғни осы табиғатта кездесетін талшыққа қарағанда өте нашарлау. Әрі қарай осы тәжірибелер эксперимент жасалуында гекконмен, және де айтарлықтай мұнда оның аяғының жабысуы бірнеше стадияда жасалынады екен. Және де осы материал ол гидрофобды болу керек, және де ол қазіргі таңда ол өте қымбат болғандықтан осы арзандау әдістерін іздестірілуде. Мына суретте көрсетілген гекконның бір аяғы, және де оның ас суретінде, және оның бір несін саусағын алатын болсақ, бетінде орналасқан жаңағы талшықтары өлшемдері, және де мұның осы үлкейтілген, ең үлкейтілген мына жерде бір талшықтардың несі орналасуы. Әскери саладағы нанотехнологиялар. Бұл салада да әскери киімдер үлкен рөл атқарады. Киімге жасақталған датчиктер әскерилердің жағдайын компьютерге және бас киімдегі проекторға көрсете алады. Кейбір полимерлі сызықты активаторлы компьютер белгісі бойынша киімнің белгіленген аумақтары қаттырақ не жұмсарық етіп тұрады. Мәселен, аяқ сындырып алған кезде болатын жағдайларды. Киім химиялық және биологиялық шабуылдарды айыра алатын болады. Және де оның бірқатар қолданатын салалары бар. Мысалы жаңа әскери саладан технологияны қолданудың тағы бір бағыты бұл жұмсақ қорғағыш жасау.
Мұндай қорғағыштар, бұрынғы қорғағыштар секілді бірнеше оқтардан кейін жарамсыз болып қалмайды. Олар шексіз оқтар жауының қабылдай бере береді. Қалындығы бірнеше миллиметр киімнің шыдамды тығыз болуы үшін табиғаттағы өрмекші өрмегінде етіп жасалған құрылым қолданылу керек. Қазіргі уақытта құрылымы жағынан өрмекке ұқсас, бірақ одан жеңіл, майысқақ және қатты полиуретан нанотаршықтарынан жасалған, диаметр 100 нанометрден жасалған. Мына суретте көрсетілген осы болашақ солдаттың киімі, жаңағы әскери салада қолданылатын, және де ол бір жағын қорғайтын, мына төменгі суретте бұл деген жаңағы жарық өтетін, яғни ол несі адамның солдаттың несі көрінбейтін, және де әскери қолданысы ол мынадай кішкентай роботтарды жасау. Келесі слайдта бұл ұсынылатын әдебиеттер тізімі және де студенттерге қойылатын сұрақтар. Тыңдағаныңызға рахмет.